Өмірден үлес алдың ба, өкінбей күліп өтерлік. Артыңда мұра қалды ма, келешек бақтан етерлік. Армысыз ағайын қайырлгеш қымбатты көрермен, арнада жеңіс үшін хабары. Біз бүгінгі хабарымызды Лотан соғысында Мәскеу түбінде ерлікпен қаза тапқан ақын панфиловшы Абдулла Жұмағалиевке арнамақпыз. Қалық қаһарманына лайық тұлғаның ерлігі неліктен бағаланбай келеді? Біз бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Болғандықтан атым адам борышын көп мойныма арқалаған. Адамдықты ту еткен ақын Абдулла Жұмағалиев әдебиет сүйер қазақ жұртына кеңінен таныс. Арман асқақ азаматтың жанын жалау ғып ерлікпен қаза тапқандығы жас ұрпаққа үлгі екендігі талайдан бері айтылып келеді. Ұлтты сақтап қалатын рух, отан үшін намысын туғып, жаумен бетпе-бет жалғыз қалып отқырынса да берілмеген Абдулла Жұмағалиевтің көзсіз батырлығы, Әбу Сәрсенбаевтың Прометей, Қасым Аманжоловтың ақын өлімі туралы аңыз поэмаларына арқау болды. Хабарды түсіру барысында жеңістің 75 жылдығы қарсаңында да ақын ерлігі бағалануы тиіс деген ұстанымды мақсат тұттық. Абдулла Жұмағалиев қазіргі Сырым ауданының Жосалы ауылы Қоңыр топырағының Бұқылдақ бөлімшесінде дүниеге келді. 1936 жылы Алматы қаласындағы Қазақ педагогика институтында да білім алған. Әдебиет факультетінде оқи жүріп, қазақтың атақты ақындарымен етене араласты. Албырт ақынның жасын жырлары 1937-38 жылдары Лениншіл жас социалистік Қазақстан газеттерінде жарияланды. Қызылорда қаласында ұстаздық қызмет еткен уақытта да ол әдебиет әлеміне терең бойлады. Абдулла турасында әңгіме қозғасақ, батырдың есімін мәңгілікке қалдыру үшін еңбектенген Қоңыр ауылының ақсақалдары, атқамінер азаматтары мен Абдулла Жұмағалиев атын иеленген мектептің ұстаздарын айтпай кете алмаймыз. Қылышынан қан тамған кеңес үкіметі кезінде де ауылдағы орта мектептің директоры Сәбила Нұғыманова Карл Маркс атындағы мектепке Абдулла Жұмағалиевтің есімін сұрап бірінші рет хат жазады. Ақын туралы ұзақ жылдардан бері оның өмірі мен шығармашылығын зерттеп жүрген өлкетанушы тарихшы Абдулла Жұмағалиев атындағы мектептің тарих пәнінің мұғалімі болған Жанболат Ақшолақ өз зерттеулерімен бөлісті. Абдулланың ерлігіне келетін болсақ, отан соғысында үлкен ерлік көрсетіп қаза тапты. Өкінішсіз ол осы уақытқа дейін ерлігі бағаланбай келіп отыр. Отан соғысы аяқталғаннан кейін замандас қаламгер жазушылар көп еңбектенді. Сонымен бірге сол біздің бала кезімізде мектебіміздің математика пәнінің мұғалімі мектеп директоры Нұғманова Сәбила деген анамыз осы туралы көптеген жазушыларға өзінің хаттарын жазып осы бағытта үлкен жұмыстар жасаған еді. 45 жылы соғыс аяқталғаннан кейін Мәриям Қақымжанова мен халық ақыны жолдасы Александра екеуі қолжазбасымен алғашқы Абдулла Жұмағалиев туралы өлеңдер жинағы шығады. Одан кейін 55 жылы Алматыдағы Қазақстан жазушылар одағының ұйғарымымен Абдулла Жұмағалиевқа өзі оқыған мектептің есімін беру туралы мәселе қозғалды. Алайда сол кездегі күн көсемнің бірі Карл Маркстың есімін алып ұстау оңайға соққан жоқ. 1928 жылы ғана Жымпита аудандық еңбекшілер депутаттарының сессиясында жаңағы Абдулла Жұмағалиевтің есімі беріледі. Абдулла Жұмағалиевтің есімін қалдыру бағытында 55 жылдан бастап 75 жылдардың арасында 85 жылға дейін үлкен еңбек еткен адамдардың бірі Сәбила Нұғыманова болса, сонымен бірге Алғабас Қызыл ту қозының төрағасы Хан Алип Молдаш, Жосалы сақпозының директоры Аманов Халел, бұларда Ұлы Отан соғысына ардагерлер осы Абдулланың есімін қалдыру бағытында үлкен еңбек етті. Сол кезде жаңағы осы үлкен ақсақалдарымыз бен аналарымыз бас болып қор құрылып сенбіліктер өткізіліп қаржылар жиналған еді. Бірақ әрине ол кезде Абдулла Жұмағалиевтің мүсінін де ескерткішінде орната алмадық. Өкінішке орай осы уақытқа дейін тек 100 жылдық толған кезде ғана мектептің алдына шағын мүсіні орнатылды. Енді алдағы уақытта Абдулла Жұмағалиевтің есімін мәңгі қалдыру бағытында жалпы 1995 жылы Қазақстанның халық жазушысы Мұқадис Исламғалиев 1996 жылы қалуға 50 жасқа толуына байланысты кездесуде айтқан еді. Жеңістің 50 жылдығына жазушылар одағына атынан Баубек Болқышев пен Абдулла Жұмағалиевқа сосын көзі тірі Рақымжан Қошқарбаев пен Қасым Қайсеновке халық қаһарманы атағын беру туралы президентке ұсыныс жасалынды. Бірақ тірі жүрген екеуіне берілді де соғыста қаза тапқан екеуіне берілмеді деген ой айтып еді. Әлі де болса кеш емес, осы жеңістің 75 жылдығына Баубек Болқышев пен бірге Абдулла Жұмағалиевтің ерлігі бағаланып халық қаһарманы атағын берсек, мұның өзі үлкен кейінгі ұрпаққа үлгі болар еді. Ата бабамыздың рухының арқасында өзінің дарындығымен, өршілдігімен, қайсарлығымен мәңгі өшпейтін бейне болып келер ұрпаққа қалады деп есептеймін. Абдулланың ақындығынан бөлек аудармашылық қыры да белгілі.
шығыс қызы, Токиодағы дауыс поэмалары аударма саласындағы ауқымды еңбек. Изами, Лермонтов, Байрон шығармаларын Абдулла қазақ тілінде сөйлетті. Проза жанрында да қалам тербет. 1962 жылы ақынның «Өшпеген жалын» атты жинағы жарық көрді. Осы кітаптың алғы сөзінде Әбу Сәрсенбаев, Абдулла Жұмағалиевтің «Асан қайғы» туралы поэмасының қолжазбасы болғандығын жазады. Бұл поэма кеңес үкіметі кезіндегі идеологияға сәйкес келмегендіктен жарияланбай қалуы мүмкін дейді тарихшылар. Жалпы өлеңдерінде ақынның рухының мықтылығы қазақ әдебиетінің алтын қорында өшпестей із қалдырады. Соғысқа аттанарда мүмкін кері қайтпаспын жоғалармын, көзіме құм көрпе оранармын, бірақ мені ұмытпас сыршыл ұлан бір күні мұрама оралар күн дейді. Әрине оның мұрасына кейінгі мектептен оқыған түлектері немесе ақын жазушыларымыз бәрі де мүмкіндігінше еңбектенді. Қаламдас досы Әбу Сәрсенбаев 70-ші жылдары Мәскеудегі архивті үлкен деректер іздеп біраз еңбектенді, алайда көп деректер табылмады. Ақын жырларынан Альберт жас болса да азамат ердің сөзін сөйлер, ойшыл болмыс иесін көресіз, ұлтын жерін сүйген үлкен жүректің лүпілін сезесіз. Жырларынан нәзік иірімге толы сыршыл бағыт танысаңыз, енді бірде намысшыл рухы асқақ пафосты байқайсыз. Ол адамзаттың қазығы, адамгершіліктен алыстамау керекпіз деген қағиданы ұстанады. Болмысы адал, жүрегі таза ақын отан үшін от боп күйіп кетті. Шексіз сүйген адамзаттың бейбіт күні үшін өртенген азамат ақын қайталанбас тұлға екені хақ. Бұл туралы Абдулла Жұмағалиев турасында бірнеше бағдарлама жасаған ақын жазушы Мұнайдар Балмолда да өз көзқарасын ортаға салды. Абдулла Жұмағалиевтің есімі тарихты білетін қазаққа жақсы таныс. Оның ерлігін ешкім қайталай алған жоқ кеңес одағы кезінде. Керісінше Абдулланың ерлігін басқа біреумен емес, басқа біреулердің ерлігін Абдулламен салыстыруға болады. Арманшыл, зерек, сондай қойға өскен қазақтың баласы ғой, алысқа қараған, сөйте жүріп, арманы қуалап, пединститутты оқыды. Оқып жүрген кезде үйірмелерге қатысты, поэзия кештерінде кейін академия Қажым Жұмалиев баға береді, мұндай Абдулладай ақынды көрген жоқпын дейді. Өзінің өлеңдерін сондай сүйеп, сондай сеніп оқиды дейді, бұндай ақынды көрген жоқпын дейді. Көбіне біз өзінің дүниесін сондай жақсы көрген адамды эгоист деп ойлаймыз ғой. Керісінше өзіңе ұнамаған өзгеге ұсынба дейді қазақ. Сол сияқты ол жан жүрегімен 62 тамырымен иіп тұрып өзінің жырын өлеңін сүйеді, сүйтіп халқына ұсынады. Оның бір ғана шумағы: ант етіп кірдім өмірге, адаммын деп азамат, мекенім алтын дүние, тірегім жалғыз махаббат дейді. Махаббат жырлайды. Болмаса оның сол бір бала, бозбала жастық кездегі шумақтарының өзі абай әлемімен ұстасып жатыр. Мына бір өлеңдері мен өзі-өзі есімде: ұмытылмас па дүние дүбірлеген, мен кетсем кетем, келмеспін қайтайын алып дейді. Абай атамыздың «Өлсем өрнім қара жерсіз болмай ма, азамзат бүгін адам ертең топырақ, өлу үшін келгенсің ойланшырақ» деген өлеңдерімен ұстасып жатыр негізі. Сондай ақын Абдулла батыр болмау мүмкін емес. Оның балалық шағы, жастық шағы, Алматыда жазушылар одағында жұмыс жасауы, поэзия бөлімінде еңбек етуі, барлығы оны ерлікке алып бара жатқан баспалдақтар. Енді соғыста бірнеше ай болды, 41-де соғыста барып, мына қызған шағында Мәскеуді қоршап алды герман фашизмі. Сол кезде Волоколамск тас жолында қорғауда қаза болды. Оның майданға кетерде кімдер шығарып салды? Жыралы Жамбыл, Жабай, Күшетасы, Қажымұқан Майтбасұлы майданға шығарып салған. Қаншалаған адамдар оны атақты шығарып салған. Қаршадай баланы былай қарағанда, яғни Абдулла соғысқа дейін, ерлік жасағанға дейін өзін қалыптастырып кеткен. Оның өлеңдері, айтқан сөздері қандай: досқа адалдығы, Қасым ама жолпен достығы. Олар осы Оралда оқып жүрген кезде жәрдем тілегіп бар, ол да майдангер. Қасым ама жол, барлығы көркем өнерпаздар үйірмесінде болады. Біреу өлең оқиды, біреуі аспапты ойнайды. Сондай адам майданға барып, Мәскеуді қорғауда ерен ерлік көрсетеді. Отқа жанып кетті.
бір рота фашист басқаншылармен жалғыз өзі шайқасады. Оған құтылып кетуге болатын. Өзіміздің әскерді кейінге шегініп кетіп қалған кезде, ол қалып, автоматтан оқ жаудырып, ағаш үйдің ішінде отқа өртенеді. Отқа өртенгенде оны өзін өтелмеген фашистер бір от құсатын қарулары бар. Жаңағы бензин шашып, үйді өртейді. Сонда қып-қызыл оттың ішінде оранып соғысады ғой. Анандай ерлікті көрген кезде фашистің офицерлерінің өзі айтады, мынандай батырымыз болса, біздің алмайтын қамалымыз болмайды, біз ешкім ала алмайды дейді. Не алған батыр деп таңғалады, орыстың батыры деп, орыстың батыры емес, қазақтың батыры ғой, орыстың жерін құрап жатқан. Бірақ жалғыз орыстың жері емес, адамзаттың жерін құрап кетті, Алланың берген жерін сұрқия дұшпаннан қорғады. Сөйтіп мерт болды 27 жасында. 100 жасаған Жамбыл мен Күшатасы Қажымұқаннан баталып, соғыс қаттанған ақын майдан даласынан оралмайтынын сезгенде, қолжазбасын туған әпкесіндей болып кеткен сыйлас әріптес болған ақын Мәриям Хакимжановаға аманаттап кетеді. Мәриям Хакимжанованың естелігі Абдулла кітабына толық енбей қалған. Бұл естелік 1970 жылы Жұлдыз журналында өмірінің өзі өлең ет деген атпен жарық көрген. Оны Сырымды атындағы тарихи өлкетану музейінің директоры Айнагүл Ойшыбаеваға қостанайлық әріптестері жолдаған екен. Аудандық музейде зерттеу жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Биыл облыс әкімімен кездесуде айтыскер ақын Сырым Елі газетінің редакторы Бауыржан Шермеден облыс әкімі Ғали Есқалиевке, Абдулла Жұмағалиевке халық қаһарманы атағын беруді сұраған еді. Ұлы Отан соғысының жеңісіне 75 жыл толу қарсаңында ақын ерлігі еленсе деген ойды аға буын да, зиялы қауым өкілдері, журналистер үнемі айтып келеді. Сондай адамның ерлігін көре тұрып, біле тұрып, біз әлі күнге оның халық қаһарманы атағын бере алмай келе жатырмыз. Ескерткіш тұрғыза алмай келе жатырмыз. Халық жазушы ақын Қадыр Мырзалиевтің де бір арманы осы болса айтып кетті. Өлгенше Абдулла мен Сырымға ескерткіш қойылса деп, Сырымға қойылды. Ал Абдуллаға әлі күнге дейін жоқтаймыз. Бір жылдары көтеріп, өлкетанушы музей директоры болған сарапайымыз бар, құжаттарды көтере отырып, ол кісінің еңбек еткен ғимаратына даңғылдың бойында болмаса, қасын екеуі бірге жұмсаған 2000 орыс көтеріп, әйтеуір оған ескерткіш тақтайша қондырылды. Бірақ оның ескерткіш мүсін қоятындай кезегі келді де, соны көтерсек деймін. Қасым Аманжоловтың тұрған үйіне қондырылды ескерткіш. Сосын дұрысыңыз жаңағы барельеф тәсілінде болса дейміз. Көбіне біз моладағы, қазіргі зираттағы компьютерден шыққан тақтайшаны қондыршымыз. Гранитке сала салған, оны адамның қолы саусағының ұшына тимейді. Оны шындайында жаңағы ескерткіш қылып, әдемі қылып жасаса, қаражат таямай, ол мәңгілік болып қалар еді. Мәңгілік деген кезде, жалпы, жер бетінде қазақ жасап тұрған кезде есіне түсіріп тұратындай. 27 жас деген не? 27-дегі балалар не ойлап жүр деп ойлайсың, салыстырып. Ол есейіп кеткен. Бүкіл отанды қорғау үшін өзін құрбан қылды. 44-ші жылы соғыс жүріп жатқан кезде соның ажалына байланысты Қасым Аманжолов жоқтап, ауырып, толғанып тұрып поэма жазды. Ал енді біз не істеп жатырмыз? Ол ескерткіш қондырды досына. Ал біз тастан ескерткіш қондырмыз. Қажет қой. Ерлігіне табыну үшін керек. Ерлігін ұлықтау үшін, дәріптеу үшін бізге қажет. Абдулла бір ғана ауданның, облыстың бір ғана елдің емес ол деген адамзаттың батыры. Қаламыздың ішінен Абдулла Жұмағалиевқа бір ескерткіш берілсе, Қасым Аманжолов екеуінің тұрған үйінің не мұражайы ашылса, Абдулла Жұмағалиевқа бір үлкен көше берілсе қала орталығынан, мұның өзі ақынның рухына бас игеніміз, келер ұрпаққа жеткізгеніміз болып саналады. Абдулла Жұмағалиев ерлігі бағаланды деп айту болады, бағаланбай жатыр деп айту болады, еленбей жатыр. Әскерге бірге аттанған жазушылар, ақындар, жандай досы Қасым Аманжолов, оған өшпестей поэтикалық ескерткіші басқа батырға орнатыла ма, орнатылмай ма, белгісіз. Қадыр Мырзалиевтің сөзімен айтсақ, Әбу Сәрсенбаев, Бекхожин, Малик Габдуллин, Бауыржан Момышұлы, Жұбан Молдағалиев, ақын Павел Кузнецов, Иван Нарцисов, Дмитрий Снегин сынды азаматтар өздерінің кітаптарында, естеліктерінде Абдулланың қайталанбас ерлігін тайға таңба басқандай етіп қағазға бәріне жазып кеткен. Ол орыс тілінде де, Ресей жерінде де, Қазақстың газеттерінде де барлығында жарияланды. Халық оны біледі. Аласапыран кезінде
құжаттардың дұрыс толтырмауының салдарынан қазіргі орталық мемлекеттік қорғаныс архивінде құжаттарды табу мүмкін болар, бірақ оған кейбір құжаттардың өзі әлі құпия грифінде тұр. Ол кезде көптеген деректер, әсіресе мына соғыс басталған кезде 41 жылдың күзінде және 1942 жылдың жарты жылдығында наградной листтар толтыру немесе шайқастан кейін қайтыс болғандардың тізімін госпитальға аттандырған жауынгерлердің тізімі дұрыс толтырылмаған біз қазір зерттегенде көріп отырмыз. Дегенмен де жаңа аталған біздің атақты ақындарымыз, жазушыларымыз Абдулла Жұмағалиевтің әскери қызметте соғыста бірге аттанып, бірге болған тұлғалардың арқасында Абдулланың қайтыс болғанға дейінгі және ерлігі туралы біз зерттеп табуға мүмкіншілік бар. Жарылсаң жүрек бомба боп, жарадың жүрек туғаным деп соғысқа барған сапары ақырғы сапар екендігін ақын өз жырларында айтып кеткендей. Абдулла Волоколамск тас жолының бекінісінде жаумен жалғыз алысты. Әбу Сәрсенбаев ақын жүрегінің алауы атты әңгімесінде Абдулла ерлігін тарқатып жазып кетті. От ұстаған Прометей ақын өлімі туралы аңыз поэмасында Қасым Аманжолов Абдулланың айқасқа түскен қанды қырғындағы жан дүниесін ерлікті көзбен көргендей етіп суреттейді. Абдулла Жұмағалиев 1941 жылдың шілде айында Алматыдан соның әскери комиссариатының ұйымдастыруымен ақын жазушылармен бірге соғысқа аттанады. Олар ең басынан Новгородтың түбінде жаттығуға өтеді, кейін 1 қазанда Мәскеуге қарай Волоколам шоссесіне қарай шоғырландырады. Және Рокоссовский басқарған 52 армия кейін қараша айында ол 16 армия құрамына кіреді. Өзен немесе жаңағы сайлар солардан өте алмайтын болғандықтан тіке Москваға Волоколам қатқыл жолмен өтуге мүмкіншілік болған. Дмитрий Снегинның жаңағы «На дальний поступ» деген кітабында Абдулла Жұмағалиев барлаушы ретінде қасында кіші командирмен бірге келіп, шабуыл Новенький ауылына, деревнясына болу керек, себебі басқа жермен өте алмайды. 1-ші батальонға қарсы шайқас болады деп айтады. Новенький деревнясы түбінде 26 қазан күні Абдулла Жұмағалиев сол қорғаныста болып, ең аяғына дейін өзінің әріптестерінің әскери қимылдарын жаңағы мүмкіндік жасау үшін шегініп жаңа нысандарға бекініп алу үшін жағдай жасайын деп өзі ерлікпен қаза табады. Ерлігі туралы уақытында жазылмайды да бір жылдан кейін, яғни 1942 жылдың 6 желтоқсанында писатель герой деп өзінің кезінде командирі Григорьевтің мақаласы Советский гвардия газетінде жарық көреді. 13 қаңтар 1943 жылы Социалистік Қазақстан соны ақын герой деп сол мақаланы қазақша түрлі аударып жазады. Міне содан бастап біз Абдулланы ерлігі туралы білгенмен қазіргі жаңағы архивтан Мәскеуге барып, оны дәлелдеу өте қиын. Сондықтан қазіргі мемориал сайтына мен хат жазып, Абдулланың қалай қайтыс болғанын, қандай ерлік жасағанын жазып, қазір сол сайтқа қосымша ақпар ретінде ғылыми сараптаманы өткеннен кейін шықты. Және фотосуретінде беріп отырмыз. Бұл жерде соғыстың басындағы жан сақтау мәселесі болған ала сапыран кезде толтырылмаған құжаттардың салдар деп істейміз. Тек қана Абдулла емес, Бауыржан Момышұлының құжат толтырылғаны өзіне де берілмеді. Рейхстагта туы тіккен Рахымжан Қошқарбаевқа да берілмеді, Қасым Қайсеновке де берілмеді. Солардың барлығына халық қаһарманы атағын, жерлесіміз Хиуаз Доспановаға халық қаһарманы атағы берілді. Абдуллаға да Совет одағының батырында атағы керек емес. Біз ұсынып отқан халық қаһарманы атағы да керек емес. Ол біз үшін керек. Жаңағы жастардың тарихи санасын қалыптастыру үшін керек. Еліміз мәңгі жасау үшін керек.
себебі жазушыларымыз ақындар Абдолла Жұмағалиевке Совет одағы батырын беру жөнінде жазушылар одағының атынан халықтың атынан екі рет 1960 жылы 1965 жылы хат жолдағымен жауапсыз қалды. Осындай біздің ақын ғұламалардың сөзіне халықтың сұранысына құлақ аспаған билік сол мемлекет тарап кетті. Сондықтан бұл дұрыс көтерілген іс деп естейміз. Абдолла Жұмағалиевтің халық қаһарманы атағын беруге көтерілген мәселелер өте дұрыс деп естейміз. Және оны жаппай халық қолдап отыр. Және ол дейтін біздің жастарды тәрбиелеудегі үлкен мықты құрал болар еді деп естейміз. Абдулла мен жұбайы Александрадан бала болмаған, ал көзі тірі інілерінен тараған ұрпақтары батыр бабаларының есімін тарихта қалдыру бағытында еңбектенуде. 1942 жылы 22 мамырда Ғабдұлстан ұстанып қарызған Қасым Аманжоловтың хатында Абдулладан хабар бар ма дейді. Осын жаңағы Абдулла Жұмағалиевтің жұбайы Александраның қалын сұрайды. Біз жүрде енді ұлы қызы болатын болса балдары ма ба деген сөздер айтылар еді. Соған қарағанда Абдулла Жұмағалиевтен ұрпақ болмаған сияқты. Бұл туралы негізі 1985 жылдарда әңгіме қозғалған екен. Жазушы Бақтығұл Ойшыбаевтың өзінің мақаласында бұл туралы айтылады. Ұрпақ қалмағандығы жөнінде. Бұл өкінішті жағдай, бірақ дей тұрғанмен тарихи шындықтан аттап кете алмаймыз. Өзінің анасы мен әкесінен бірге туған ұрпақтары бар. Ары қарай ұрпақ сабақтастығы жалғасып келе жатыр. Оларда мүмкіндігінше осы Абдулла атасының өлең жырларын жаттап, ары қарай жеткізуге мүмкіндігінше еңбек етіп жүр. Еленбеген ерлік хақында облыстың әр мәдениет ошағында айтып отыру ләзім. Жұбан атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапхананың ғылыми әдебиет бөлімі Абдулла Жұмағалиевтің шығармашылығына арналған көрме ұйымдастырыпты. Жұбан Молдағалиев атындағы кітапханада ақын Абдулла Жұмағалиевтің өмірі мен шығармашылығы туралы кітап көрмесі жасақталып отыр. Кітап көрмесінің мақсаты бұл оқырмандарымызға Абдулла Жұмағалиевтің өмірі мен шығармашылығы туралы толық таныстыру. Өмірі құйрықты жұлдыздай қысқа болғанымен өнерді қастерлейтін, қадірлейтін әрбір қазақтың жүрегінде өшпес із қалдырған ақын. Абдулла Жұмағалиев отан үшін, еліміз үшін оққа ұшып, өшпес отқа айналған қазақтың ұлы. Абдулла Жұмағалиевтің шығармашылығы негізі 30-шы жылдармен сұпа-түс келеді. Бұл жылдар біздің қазақ халқы үшін ең ауыр, ең қасіретті жылдар. Абдулла Жұмағалиев әрбір адамның тағдырын биік қойып, толғаны, сол туралы өлеңдер арнады. Абдулла Жұмағалиевтің өмірі мен шығармашылығын толық танысқысы келетін барша оқырмандарды кітапханамыздың 3-ші қабатында орналасқан көрме залына шақырамыз. Абдулла Жұмағалиевтің ерлігін дәлелдейтін нақты құжаттар жоқтың қасы. Панфиловшы Абдулла Жұмағалиевтің немістің взводымен жалғыз шайқасқандығын дәлелдейтін батырдың командирі болған Григорьевтің писатель герой атты мақаласы. Соғыс кезінде құжаттардың сақталмауынан бұлар кезінде ақын ерлігі бағаланбады. Халық қаһарманы атағына әбден лайық тұлғаның ерлігі әдебиетте бағаланғанымен тарихтан лайықты марапатын әлі алған жоқ. Бұл бүгінгі бейбіт күннің ұрпағы бізге үлкен жауапкершілік артады. Елі барда ер есімі ұмытылмайды. Қоңыр топырағынан шыққан батыр ерлігі жеңіспен бірге жаңғыра бермек. Сыршыл ұлан жырыңды оқыр әлі, өлең сәби басында отырады. Абдолласын аңсаған туған жерді, бүлк-бүлк етіп жатырмай топырағы. Мүмкін кері қайтпаспын, жоғалармын, көзім жұмып құм көрпе оранармын. Өлмек бірақ бір кезде сыршыл ұлан болар менің мұрама оралар күн. Бұл ақынның өзі айтып кеткен өлең жолдары. Мүмкін ақын ерлігі тарихтан өз бағасын алар. Ақжайық атырабында ақынның ескерткіші де бой көтерер. Ерлікке тағзым осыдан басталмай ма? Ескерткіш қойылса деген тілек бұл менің ғана емес, ақынның жерлестерінің, Ақжайық атырабының зиялы қауымының да өтініш тілегі. Неге қымбатты көрермен, осымен бүгінгі жеңіс үшін хабары аяқталды.
Еламан жұрттыныш болсын, арнада жолыққанша дінаман болыңыздар ағайын.